Salam, hörmətli oxucular, mümkün sizlərə 4-cü sinifin matematika sabahı 170-ci sabah, yəni payızdan deyən tapıbdır. Hesablarımı tolıq düşündürətim olam. Hal endi oxucular, sizlərə bir kerimət bir şanalam var, yəni bu sökündəlik məni görüb yürüyən, yəni sabahdan faydalanıb yürüyən oxucular. Yəni mən Telegramdan bir qrup açdım. Yəni o 4-cü sinifin matematika sabahı üçün qrup açıb qoydum. O qrupda mən özüm, yəni kirib күнделікті бір уақытта сендер шығарып алмаған есептерді сол группаға жібересіңдер. Мен кіріп сол жерде, яғни мына видео роликте болмаған есептерді осы жаққа жібересіңдер. Telegram группаға сол жерден мен сендерге көмектесетін боламын. Яғни тегін. Сендер группаға тастайсыңдар түсінбеген есептерді. Сол есептерді мен түсіндіріп, сол жақта көрсететін боламын. Ол каналға жазылу үшін дәл осы видеоны, яғни осы видеоны 5 группаға таратуларың қажет. Осы видеоны, яғни 5 группаға таратып, өздерің сияқты 4-ші сыныпта оқитын оқушыларың бар группаға таратамыз. Бір группаға екі рет тасталмайды. Сосын сол жіберген группаларың ссылканы жібересіңдер. Ссылканы қалай жіберу керек екенін білесіңдер ғой. Яғни ссылка мына жерде шығып тұрады. Видеоның асты жағында міне поделиться деген шығады. Осыны басып, яғни ссылканы копировать болып аласыңдар. Содан кейін WhatsApp арқылы я болмаса басқа бір әлеуметтік желі арқылы өздерің мен теңдес, яғни 4-ші сыныпта оқитын, 3-ші сыныпта оқитын оқушылардың группасына жібересіңдер. Сол жіберген группаларға жіберген ссылканы скриншот жасап, маған мына нөмірге Telegram'dan, яғни маған жіберіп қоясыңдар. Сол оқушыларды мен осы маған жіберген нөмірлерді, яғни скриншотты, 5 группаға жіберген скриншотын маған жібересіңдер. Соны жіберген оқушыларды мен осы топқа қосатын боламын. Бұл топта, яғни кез келген есептеріңді жібересіңдер, мен сендерге көмектесетін боламын. Telegram нөмірі, яғни сендер жіберетін 707 895 44 50 деген нөмір. Осы нөмірді, яғни Telegram бар осы нөмірде. Осы нөмірге сендер, яғни 5 группаға таратқан, 5 группаға жіберген ссылкаларыңды скриншот жасайсыңдар. Және осы Telegram нөміріне тікелей жібересіңдер. Содан кейін мен осы мен айтқан топқа қосып қоямын. Сол топта мен сендерге көмектесетін боламын. Ал іске сәт бірінші есепке көшеміз. Яғни осы видеоны қанша көп таратсаңыз, яғни 5 адамға таратасыз, қайталанбаған түрде, және жаңа топқа қосыласыз. Біріншіден өзіңіз, яғни әр оқушы осыған атсалысу арқылы басқа оқушылардың дамуына көмектеседі, және де өздері үшін тағы пайдалы. Жаңағы айтылған, яғни ол жерде группаға көп оқушы тіркеле алмайды. Оқушылар тіркелу саны өте аз, яғни шектеулі. Мәлім бір оқушылар саны толғаннан кейін бір жарым мың оқушыға дейін қабылдаймыз. Одан кейін, яғни группа закрытие болады, оған кез келген оқушы қосыла алмайды. Сондықтан ертерек әрекет жасағандарың дұрыс. Келесі, яғни біз пайызбен танысқанбыз кеше, бұдан алдыңғы сабақта. Бүгін енді соған тиісті есептер шығаратын боламыз. Бірінші есеп: диаграмманы қара, сұраққа жауап бер дейді. Тұрмыстық қалдықтың қанша пайызы өңдеуге жарамды? Бұл экологиялық мәселелердің шешуді қандай маңызға ие? Яғни тұрмыстық қалдықтарды мына жасылмен боялып тұрғаны, яғни жасылмен боялғандар қайта өңдеуге келетіндер. Яғни енді бізде сұрақ тұрғаны, яғни қанша пайызы 40% бен 60% көрсеткен. Ол үшін біз қалай көрсетеміз? 40% бен 60%-ның сандық бөлігімен көрсететін болсақ, бұл 100'den 40 және 100'den 60 деп аламыз, яғни бөлігі. Берілген заттың 100'den 40 қолданылған заттың, яғни тұрмыстық қалдықтың 40% қайта өңдеуге келеді, 60% яғни қайта өңдеуге келмейді деген сөз. Түсінікті ғой. Келесі, екінші сұрақ: егер 1% дегеніміз санның 100'den 1 үлесі болса, оны қалай табуға болады? Мысалы, 900 килограмның 1% қалай табамыз? 1800 теңгенің 1% қалай табамыз деп тұр. Ол дегеніміз,
100'den bir ülesi bolsa onu qalay tabuğa bolat deyik. Yani 1'de 100'ge bölü arqalı 1% tabamız. Mine 1% yani. Al endi 900 kilogramın 1% tabuğumuz gerek. 900 kilogramın 1% tabuğu için 900'de bölemiz 100'ge yani 100'den 900'de bolamız. Bunun 1% yani bölemiz. 900'de 100'ge bölsek kaça çıkar? 900 bölüngen 100. Kaça çıktı? Elbette 9 çıkadı. Yani 1% kaçağa teng eken 900'ün? 9'a teng eken. 1800'ün 1% tabuğumuz gerek. Ol için 100'e bölüyemiz. Yani 1800'ü 100'e bölsek kaça çıkadı? Elbette 18 çıkadı. Demek 1% 1800'ün 1% 18'e teng eken. Çünkü o zaman kelesi hesapke köşeriz. Kelesi hesap. Yani kişine bir bizge yerece sıyaktı bir malumat aydı. Bütünün bir payızın tabuğu için bütündü tengde 100 bölükü bölemiz. Yani bütünün bir payızın tabuğu için. Cevabı orunda prosettim o. Yani 900 degen bütünün bir payızın tabuğu için ben bütündü 100'ge böldüm. Yani 100 bölükü bölüp osunday bir bölgün alu kerek. Sonra bir payız çıkardı. Görmeyin mi? 900'de 100'ge böldüm. Sonra o bir bölge 9 çıktı. Yani 1% 9'a denk oldu. Bunlar yerde de dəl sonu aytıp dur. Yani 1%'ın tabuğu için verilgen bütünde, misalı 500 kilogramın 1%'ını tap deydi. 500'ü 100'ge bölemin. Sol çıkan cevabın 1'e köbeytelim. Sonra 1% çıkardı. 1%'ı yani 1%'ı tablatın bolsan yani bu yerde 1% tabu kerek bolsa, demek 1'ge köbeytemiz bu yerde. Eğer 2% dese 2'ye köbeytemiz, 3% dese 3'e köbeytemiz. 500'ü 100'ge bölüp, yani kaça payız tabu kerek? 1% mı? Demek 1'ge köbeytemiz. Sol kezde 5 kilogram çıktı. Çünkü doğru. Kelesi 1'den artık payızın kes gelgen bölgenin tabu için sanın 100'den 1 bölügünü tavuk, 100'den 1 bölügü degen, yani aytılgan sanı 100'ge bölemiz, sonda o 1 bölügü çıkıp. Sosun kajet payız mölçerini köbeytiyiz. Yani jana men aytkan boyunca 500'dün 1% tabu alamız. 500'dün 1% 5 çıktı. Yani 500'dün 3% tabu için 500'ü 100'ge bölüp sosun 3'ü köbeytiyemiz deyip durdum. Yani gözünler oyu her osulay eseptelip çağırladı eken. Al endi aslında da eseptelip çağırmız. Öte keremet esep berilipti. Birincisi men şartlı jolmen köseteyim. 4500'ün 1% көрсетті. 4500'ün 1% табу үшін 100'ге бөліп, кейін пайызына көбейтем. Қанша пайыз? 1%. Демек 1'ге көбейтем. 4500'ü бөлсем, яғни 45 шығады. 45'ті 1'ге көбейтем, 45. Демек, мына жерде жауап 45. 4500'ді 100'ге бөлсем 45, оны 5'ге көбейтем. Яғни 5% табу үшін 5'ге көбейтем. 45'ті 5'ге көбейтсем, қанша шығады? 40'da 5'e köbeytim 200, 225, 15% tabu için yani 100'e bölüm 4500'ün sosun 15'e köbeytim. Yani mına yerde 15 bolat. Sonra 45'de 15'e köbeytim. 45 köbeygen 15. Kança çıkart? 450. Oğan kosam 225'de 675. 675 çıkart ekin. 29.000'ın 1% taptı. 29.000'ı yani 100'ge bölsek 1% çıkadı. Köbeydü 1. 100'ge bölgün kezde 2.0 ve 2.0 ketet tam 290 deyken kalıp sonda 1% 290'a deyim. 5% yani 290 100'ge bölüp 5'ge köbeydim. 290'ı 5'ge köbeydim. 1450. 1450. Alın 15% deyken yani 15'ge köbeydim 290'da. 3000 4200 4350 4350 болады екен. 1200 ана 150 мына 3000 4350. Енді 360 мыңды 1% табу керек. 360 мыңды яғни бөлеміз 100'ге. 100'ге бөлсем яғни шығады 3 2 нөлі кетеді. Сонда 3600 деген қалады. 1% 3600 екен. Yani 5% tabu için 5'e köbeytim. 15.000 3.000 18.000 bolat. 18.000 3'e köbeytim.
30 mың 24 54 мың болады. Яғни жаңа айтылған ереже бойынша көбейтіп астына жазсаңдар болады. Яғни 15 пайызын табу үшін 100-ге бөлем. Сол 360 мыңды 100-ге бөліп 15-ке көбейтеміз деген сөз. Келесі есепке көшеміз. Келесі есептің шарты. Ай сайын ата анасы айнаға 1200 теңге береді. Айна бұл ақшаның 10-дан 1-іне, яғни 10-дан 1 бөлігін қыздарға арналған ай сайын шығатын журналға 3-тен 1-ін мектеп дәмханасына жұмсайды. Ал қалғанын жаңа телефон алуға жинау үшін салып қояды. Айна телефон алуға қанша ақшасын салып қояды деп сұрап тұр. Яғни қараңдар, 1200 теңгенің 10-дан 1 бөлігі, яғни 1200-ді тең 10-ға бөлем, соның 1 бөлігін алған деген сөз. 1200-ді бөлеміз 10-ға. Қанша шығады екен? Мынау 1, сонда 10, 2, 20, 2 болады. 20, 0 болады. Ана 1, 0, яғни 60, 120. Демек, 10-дан 1 бөлігін кімдерге жұмсайды екен? Қыздарға арналған. Яғни. Демек, 10-дан 1 бөлігі, яғни 120-дан 10 ана бөлігі болады. Соның 1 бөлігін қыздарға. Демек, ол 120 теңге. 1200 теңгеден 120 теңгесі. 3'ten 1 bölge, yani 1200'ü 3'ke bölemiz. 1200'ü bölemiz 3'ke. 4 olup, 12 olup, kalan 2 nöyün ayağı düşüyor. 400 dengeyken 3'ten 1 bölge, yani ten 3'ke bölüp, 1'e köpeyeceğim 3'ten 1 bölge şu an. Sonra onu mektep dämkhanasına jonsaydı eken. Kaça dengesin? 400 dengesin. Şimdi bizden sorup tur. Kalan akşasın telefon alığa jıynaydı. Яғни ол 120 теңге және 400 теңгесін қолданып тастады. 1200 теңгеден қанша теңгесі қалды? Оны анықтау үшін 1200 азайған жақшаның ішінде 120 қосылған 400 деп аламыз. Енді 120-ға 400-ді қосамыз, 520 болады. 520 1200-ден 520-ны азайтамыз. 1200 азайған 520. 0 болады, 10-дан 2-ді азайтсақ 8 болады, 11, 11-ден 5-ді азайтсақ 680. Жауабы 680 теңге жинайды екен. Түсінікті ғой, оқушылар. Қиын есеп емес негізі. Тек қана мәтінді есепті түсініп, яғни есеп түріне келтіріп алу керек. Келесі есеп тапсырманы орында. Бөлшек түрінде жаз. 8 см, 14 см, 36 мм, 83 мм-ді бір дециметрдің қандай бөлігін құрайды? Соны жазу керек. Яғни 8 сантиметріміз дециметрмен салыстырғанда, яғни 10 дециметріміз, 10 сантиметріміз 1 дециметр. Демек, 1 дециметрмен салыстыру кезінде сантиметр, яғни сантиметр мен дециметрдің арақашықтығын біліп алуымыз керек. 1 дециметріміз 10 сантиметр екен. Демек, дециметрге келтіру үшін 10-нан 8, яғни 8 дециметр деп айтамыз мынаны. Келесі 14 сантиметрді біз 10-нан 14 сантиметр деп айтамыз. Келесі 36 мм. Яғни 1 сантиметрде 10 мм бар, 1 дециметрде 100 мм бар. Демек 100-ден 36 дециметр деп айтамыз. Яғни дециметр мен миллиметрді салыстырған кезде, яғни 1 дециметріміз 100 мм болады. Келесі 83 дегеніміз 100-ден 83 дециметр деп айтамыз. Кейінгісі пайыз түрінде жазылады. 15 мм, 36 мм, 83 мм 1 дециметрдің қандай бөлігі екенін құрап көрсетіңіз дейді. Яғни жаңа айттық, 1 дециметріміз 100, 100 мм-ға тең. Демек 15 мм-ді дециметр түрінде жазатын болсақ, 100-ден 15 дециметр болады. Бұны пайызбен жазсақ, яғни 100-ден 15 дегеніміз 15 пайызға тең. 100-ден 36, 100-ден 36. Бұл қанша пайыз? 36 пайыз. 100'den 83. 100'den 83. Bu kaça payız? 83 payız. Kelesi 69 metre kvadrat, 20 metre kvadrat, 50 metre kvadrat. Bir ardın kanday bölümü koray. Yani del canlılık siyahtı orundayız. Bir ardın. Yani okuşlar bir ar degenimiz yani 100 metre kvadrat. 100 metre kvadratta bir ar de baytamız. Çünkü oy. Bir ar тең 100 метр квадрат. Сөйтіп қой. Демек, 69 метр квадрат дегеніміз қанша ар болады? Қанша ардың, бір ардың қанша бөлігі, яғни бір арға тиісті айтқанда 100-ден 69
R deb aytamiz. Tushunib qo'y. 169 R. 20 metr kvadratımız 120 R deb aytamiz. 50 metr kvadratda biz 150 R deb aytamiz. Tushunib qo'y. That's why o'rindaladi. Kelasi hisobga ko'chamiz. Kelasi hisobning sharti ya'ni 6-chi deb. Öte kelime hisob 58.265'ye kosamız 6.529.576 oğan kosamız 47.654'tü. Tek kana kosu, nazirde azaytu, nazirde köpeytu, nazirde bölü. Yani okuşlar mı ne? Yani kosu kezinde çıkan cevap, no azaytu kezinde, no köpeytu, no bölü kezinde çıktı. Bunu senden üzerin bağlam türünde onda olana bolar. Kelesi hesap. Telefonda 7, 4 және 9 цифрлардан тұратын кодпен логаттаудан шығаруға болады. Код 900-ден үлкен жұп саны екендігі белгілі. Кодты тауып көрсет дейді бізге. Жұп саны дейді. Өте керемет. 900-ден үлкен болса, демек ол 9-дан басталады. 9-дан басталады. Енді 9-дан кейін 2 түрлі әдіс бар. 74 болуы мүмкін, 47 болуы мүмкін. 974 деп бір нұсқасын жазам. 900 47, yani 3 sıfırdan. Şimdi bu yerde aytıp tur. Jup san, jup san. 947 jup pa, 974 jup pa. Elbette 974. Demek kodumuz 974 eken. Eğer sen de dəl osılay çıksa cevap, öte keremet dürüst düşüngensin. Yani bugünkü sabahkı keremet meŋgerdin degen söz. Kelesi esep. Kezektegi. Supermarket bağının 5%'a tömendiğini jarıyalandı. Tavarların konu kaç dengeye tömendedi? Sonu körsetmeler deydi. 1 litre süt, yani eski bağası 200 dengeyken. 200 denge 5%'a jengildik oldu. Demek 200'ü ben bölemin 100'ge. Sosun köbeytem kaçağı? Yani 5% tabu için 5%'a. 5'i köbeytem. 200'ge bölsem 2 çıkart, 15 köbeytsem 10 çıkart. Demek kança denge jeñildik boluptu? Mana jerde 10 denge jeñildik boluptu. 400'dü däl solay 100'ge bölüp 5'ge köbeytem. Yani 5% jeñildik. 400'ü 100'ge bölsem 4 çıkart. 10'u 5'ge köbeytsem, yani 400 bölüngen 100 köbeygen 5 teng 20 denge. Кеңсі 500-ді бөлеміз 100-ге, көбейтеміз 5-ге, бұл өнезде 25 теңге шығар. 300-ді бөлеміз 100-ге, көбейтеміз 5-ге тең, қанша шығар? 3-15 шығар. Енді дәл осылай 5%-ға жеңілдік, яғни арзандады деп тұр. Арзандаса, демек 200-ден 10 теңге азайтамыз, сонда жаңа баға келіп шығады. 200-ден 10 теңге азайтсам, 190 теңге жаңа баға. 400'den 20 denge azaytam. 380 denge. Yani bu jaŋa bağalar. Arzandı. 500'den 25 azaytam. 475. 300'den 15 azaytam. 285. Tüm toya. Kelesi esep köşemiz. Kelesi esep. Yani. Kitaptarında 9-ci esep. Berilgen kestemen sızbanı paydalanıp, bir-birine karama karsı, yani birinden biri karama karsı iki bağıttağı kozakalısıka esep kurastırmalı dedi. Osı esepke sekes, yani jürdek boyuz 200 km sağa çıldandık ben. Kengisi jürdek boyuz 140 km sağa ben. Tavar tasitin boyuz 65 km sağa çıldandık ben. Jeñil kölök 85 km saat jıldamdıkpen. Bul jerde ar türlü esep kurastıruuga bolat. Mısalı bulay. Jürdek poyiz ben jürük poyiz bir-birine karama karşı çıktı dep. Mınau sıyaptı. Bir-birine karama karşı çıktı jäne 2 saattan keyin kezdeşti. 2 saattan keyin kezdeşti degen surak. Esep kurastırıp otırmın men. Sender özlerin soğan ustası esep kurastıruulara bolat. Yani bul ekeu 2 saattan keyin mına jerde kezdeşti degen. Енді бізден сұрап, мына жерде x, яғни қанша километр жол? Мына жердегі жол қанша километр? Бірінші жүрдек пойыз, яғни 220 км сағатына осындай жылдамдық. Кеңсі жүрдек пойыз сағатына 140 км сағат тезіктен жылдамдықпен жүреді.
Kaç saat yürüdü bunlar? 2 saat. Demek 2 gün kosup 2 köbetsem mana jerdegi jol çıkadı. Dal osılay esep kurastıruğa bolot. 220'a kosamın 140'tı. Sosun 10 köbeytem 2'ye esebi 2 saat jürdü. Sol kezde mana jerdegi jol çıkadı. Kilometre yani. 220'a 360, 12 köbetsem 720. Demek 720 kilometre. Şurada ya. Келесі мысалы барған жөні екінші бір есеп құрастырып көрсетейін. Яғни бір мезетте бірдей бір жерден қарама қарсы бағытқа екі пойыз жүріп шықты. Яғни бірінші пойыздың пойыз емес, бұл жерден жеңіл көлік деп алайықшы. Жеңіл көлік пен автобус шықты. Біреуі міне мына жақта солға қарай кетті, біреуі оңға қарай кетті. Солға қарай кеткен автобус, яғни автобус 65 км сағат жылдамдықпен жүреді. Оңға кеткен, яғни жеңіл көлік, ол сағатына 85 км сағат жылдамдықпен жүреді. Енді бұл екеуі, яғни 3 сағат жол жүрді. 3 сағат жол жүрген кезде осындай бір жолды басып өтті. Қанша километр жол басып өтті бізден сұрап, яғни есеп құрастырып отырмыз. Бұл енді өзіміз құрастырып отырмыз, яғни шартын айтты ғой. Демек 65 пен 85-ті қосамыз. 65 қосылған 85. Қанша сағат жүрді? 3 сағат. Демек көбейтем 3-ге. 2 күн қосқан кезде 90, 150 болады. 150 3-ке көбейтсем 450 км. Яғни 450 км қашықтық бар екен. Осындай есептер құрастыруға болады. Өте көп оның саны құрастыратын болсаңдар. Осы мен көрсеткен жолмен сендер тағы есептер құрастыруға болады. 10-шы есеп. Өте керемет есеп берілді. 2000 теңгенің 1%-ын, 3%-ын, 5%-ын табу керек. Ол үшін 2000 теңгені 100-ге бөлеміз. Тең. Қанша шығады 100-ге бөлсек? 20 теңге шығады. Яғни 1%-ы 20 деген сөз. Яғни 20-ны 1-ге көбейтем. 20. Ал осы 20-ны, яғни 2000-нің 3%-ын табу үшін 20-ны 3-ге көбейтем. 60. Осы 20-ны 5-ге көбейтем. Яғни 100. 1% 20 екен, 3% 60, 5% 100 теңге. 3600-ді бөлемін 100-ге. Тең қанша шығады? 36. 1% 36 екен. 3% 3-ке көбейткен кезде шығады. 3-ке көбейтсем 90, ана 18, 108 шығады. 3% 108. 5% яғни 36-ны 5-ке көбейтем. 150, ана 30, 180. Яғни 5% 180 шығады екен. Түсінікті болса бүгінгі сабағымыз осымен тәмам. Сау болыңыздар.